Артынан, мына досымның артынан кірейін. Ня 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 ня. Қызым. Ау, пап, не болды? Ұйықтай ғой, болды, жата ғой. Ту, пап. Ертең күшті жерге барамыз, қызым, жата ғой. Пап, кішкене ойнай тұрайыншы, өтініш. Жоқ, қызым, жата ғой, болды енді. Бір жата ғой. Жарайды, бопты. Ей, ма. Пердені жауып кетіңіз. Айтқан тынысың болды ғой. Давай. Иә, иә, пап, давай. Қайырлы түн. Иә, қайырлы түн. Ей, кім, кім мамасы? Болды, есіңе жинасай. Ой, қазір күте тұршы. Ой, болса енді, қазір аз ақ уақытымыз қалды, қазір няня келеді. Ей, қыз, ей, қыз. Кім мынау? Тұрсай, бол тез. Ей, ұйқы бастан. Кімсің сен? Мен нянямын, няня, няня. Мама, папаң айтпаған ба? Мама, папам қайда кетті? Мама, папа қыдыруға кетті сенсіз. Қандай қыдыруға? Астанаға жұмысымен, өтірік айтамын, жұмысымен кетті, қыдыруға емес. А, о, няня, енді маған няня қарап қалады. Ура! Иә, иә. Мен маған Иә. күшті таңғы ас дайындап қойшы. Таңғы ас. Мен жуынып алайын. Тамақ дайындау білмеймін, өзің дайындап алшы. Қандай өзің дайындап ал? Тамақ дайындау білмеймін мен деп жатырмын ғой. Ой, кесіл. Жарайды. Боқ жейсің ба, боқ, боқ? Не Боқ. ол? Боқ дегенше, какашка. Какашка жемеймін. А, айтпақшы, сенің атың кім? Менің атым, атым кім еді? Қазір удостоверениені оқып алайыншы, атым кім еді? Сонда екен. Менің атым Майрабек. Майрабек? Иә. Кетші, сен атың кім? Менің атым Амина. Әмина, Әмина. Так, не жейсің сонымен, өзің дайындап алшы, білмеймін мен, басым ауырып. Онда магазинге барайық. Жаяу ма адам яға? Сенде машина жоқ па? Маған үнемі қарап қалған нянялардың машиналары болатын. Қазір көреміз, машина бар ма, жоқ па, қазір көреміз. Жарайды. Так, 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 келе ғой, міне отыр. Ой, вр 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 вр. Мен бұндай машинаға мінбеймін. Ой, қырсық қыз, басқа машина жоқ менде. Бар. А, хотя, тоқтай тұр, қазір, қазір. Бол, тез, тез. Қазір, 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 тұр, тұр, бір, бір. Тез, тез бол. Най, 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 күтші, тез демей. Мен чипсы алам, шоколад, алма, Оған бәріне ақшам жоқ. банан. Өзінің ақшам бар ма? Жоқ, мама айтты, няняның өзі. Мынау қандай машина тағы? Бұл Аққубек деген машина. Майрабек, Аққубек. Сонда сен папаның аты ше? Қалдыгүл ма? Жоқ, менің папам аты Бика болған негізі. Сосын ана Бикабек. Ойбай, басым ауырып кетті. Не қақсаңдап қал. Ойбай, папам аты Бекабек, сұрай бермеші, Бек, Бек үшін дейді. А, Мамбет десе, иә, өзіне. Бекабек. Ой, кесіл. Кеттік. Бірінші мен алып алайын, тоқта. Так, мен. Ай, түс. Это любовь. Ай, мен шыға алмай қалдым. Қақтасың, бос шықшы. Так, мынандай аламын. Так, потом барып кола аламын, кола. Чипсылар қандай екен? Сен жындысың ба, ашып жеп жатқан не? Ақшаны төлеп аласың ғой. Шынды. Барыбір төлеймін ғой. Жүр, кеттік, мына жақта сатушы жоқ екен, как раз қашып кетейік. Жүре ғой, жүр, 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 қазір төлеймін, қазір келеміз, жүре ғой, жүр. Келеміз ба? Яғни Тоқта, пакетке пакетке сал, салайын. Әкеме салып беремін. Жүр, кеттік. Бол, тез, тез, қазір кетейік. Сен де ұрлықшы шығарсың, иә? Сен де ұрлықшы екенсің. Жоқ. Сен, мен сенен үйреніп алдым вообще-то. Мен саған үйреттім ба деген? Иә? Маманы айтсам, таяқ жейсің ше. Қалай таяқ жеймін? Брың, Тез, тез үйге барайық, менің Роблокстан досым кіріпті. Тез, тез бар үйге. Бол, тез, тез. Ей! Вай, бұл не, біздің үй? Кеттік. Жынды, бұл емес қой біздің үй. Ау, жүр онда. Міне біздің үй. Ня-ня-ня-ня-ня-ня. Ойбай, а, тоқтай алмай жатыр, көмектес. А, ойбай. Шынды. Ой, пофиг, кеттік. Ой, маған бәрібір. Тез жүгіреміз, тез жүгіреміз. Аты кім еді? Майрабек Мамбетқызы. Ал. Солай атай берейін ба? Иә. Мен Бекабек қызы. Айтпақшы, ертең маған ше, сабақта ше, соған маған көмектесші. Мен бірінші сыныпқа барамын. Содан мен алтыға алтыны қоса алмаймын, соны қосып берші. И. Соны қосып берші деймін. Алтыға алтыны қоссаң, қанша болады? Айтсайшы. 66. Бәрі біледі. Иә, мен гениймін ғой. Анау ше, класста бұрында бәрінен гений болғам. 56-ны 56-ға қош десем, 5505-те жоқ. Уа, күшті жазам болды. Мына? Иә, енді мен чипси жегім келіп тұр. Мына жерде Же. чипси бар еді ғой бағана. Же, қақалып қал. Чипси жоқ қой. О, пицца бар екен. Пицца, пицца, о, пицца, пицца. Пити, Мына жерде пити. отырып жеймін. Ням, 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 ням. Не бермеш? Так, сағат кешкі 1 болыпты. Ұйықтаймыз. Ұйықтаймыз ба, не? Ұйықтаймыз. Әлі түн болған жоқ. Ден Сағат болып жатыр, түскі 1 қарасай. болды. Ұйықтаймыз. Ұйықтаймыз деп жатыр, жүр, кеттік. Жоқ. Ұйықтаймыз. Мен Ұйықтаймыз. ойнағым келіп тұр. Маған не, өлең айтып берші. Мен өлең жақсы көремін, өлең айтқанды. Мен жақсы көремін. Қарабет, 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 қарабет. Папана, Ля, қандай қандай өлең айтасың? Қарабет, қарабет. Қандай қандай өлең айтасың? Қарабет. Фу. Папана бұрғында боласың. Қарабет, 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 қарабет. Яу, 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 яу. Диджей компаниясы. Ау. Түсінді. Кетші, бар, ойнамаймын сенімен. Фу, кетші. Фу, өзің кет. Кеткен кеті, мен далада қалып кетемін, үйде қал. Мен де балам. Бармайсың. Барам. Бармайсың. Барам. Бармайсың. Барам. Сен далада Барам. Барам. Жүргенде жоқ, мен кеттім, әкеме барып келемін. Әкешім, Мамбет әкеге барасың ба? Бүйтсе, апаршы Мамбетке. Әкешім, әкешім, әкешім. Қайқа кеттің? Кетпе. Ей, кетпеші. Не? Кеттік үйге. Мамаға звондап айтамын сен осындай няня Айта екеніңді. берші, мамам. Ана, осында маған. Мен бір шапалақпен өлтіріп. Сен мама келгенде мен Алматыға көшіп кетемін. Ал не істейсің? Алло, мама. Не үшін алмайды мама? Өйткені мен мамаммын. Ой, бірше ренжідім саған. Ренжіп жоқ. Вау, мына жақта күшті нәрсе шығыпты. Нағыз аппақ не Шығыпты. бәле. Қойса, әдемі. Өз құсап. Бұл Roblox скин, если что, сен білмейсің ба? Қара, нағыз Squid Game екен. Вау, Squid Game. Игра в кальмара. Достар, Үшіншісі. Достар, егер сіздерге біздің видеомыз ұнап жатса, біздің каналға лайк басып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Келесі видеода игра в кальмара түсіріп пе? Шалбар бе? Түсіріп пе, соны жазып кетіңіздер. Ал кеттік. Болды, кеш болып жатыр. Маған ертең сабақ. Үйге қайтайық. Қайтсаң қайта бер, мен далада жүремін. Үйге қайтайық. Мақұл. Кеттік, қайтамыз. Үйге қайтамыз. Метро, метро, метро. Кім ең соңғы сол чөп. Тоқта, тоқта. Ей, Кеттік. тоқтаса. Ал. Ей! Тоқта, бастаймыз. Ей, тоқта. Бергел бол. Ена, көлеңкеден бастаймыз. Бір, екі, үш. Алдына қарасай кішкене. А? Ой, кешір. Мә, сен қалай барып жатсың? Болды, кеш болып жатыр. Маған жату керек. Сағат 4 болыпты. Кеш болыпты уже. Жат, ұйықташы вообще. Иә, иә. Әлі ерте сияқты, мен компьютер ойнап тұрайын. Не, не, не. Свет өшіп болған емес, әлі түн болмады ғой. Жарайды, жатайық. Өшірейін компьютерді. Так, болды, мен жатамын. Мен ұйықтаймын. Шынды, шошыттың ғой адамды. Сен албастыдай Мамбет десең, Мамбет екенсің. Жібермеш. Болды, кетші, мен Кетемін, онысы кетемін. Ойбай, ойбай, ұйықтаймын. кешір, кешір. Ням, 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 ням. Ұйықтаймын. Бүйтпесін, ұстағансың ба, қыз ғой. Анадай, панадай, шанадай, өзбеклерім, өзбеклерім. Өзбеклерім. Болды, ұйықтай бер, жаным, жаным, өзбек мырза. Ням, ням, ням. Таң атты. Стоп. Азан болған сияқты. О, сен не үшін тұрсың? Сонда шошыттың ғой. Әкемді тұрғызайын дегем. Қандай өзбек әке? А, бүгін маған сабақ, мен сабаққа баруым керек. Иә, жуынбай бара бер, иә. Мен и так та жуынбай барамын сабаққа. Бара бер, аузым сасып тоқ, бара бер. Айтпақшы, мен тамақ ішіп алайын. Ішпей ақ тұршы. Жарайды, кеттім мен, давай. Кеттім мен, давай. Енді мен мына үйден кетіп қалайыншы тез. Мені өтірік менен. Мен кешігіп жатырмын, маған тез тез бару керек сабаққа. Oh my God, мен кешігіп жатырмын. Апай ұрысса, не деймін мен? Апай ұрысса, не деймін? Достар, айтып кетіңдер, не деймін апай ұрысса? Ал кеттім, мам. Дайындалайын. Апай, саламатсыз ба? Апай, кіруге бола ма? Осылай айтамын. Саламатсыз ба, әке, кіруге бола ма? Иә, кіре бер, отыр. Жарайды. Ішің кетпейді. Аха. Ей, Амина, түріңе не болған? Білесің ба? Сені Бекболатпен қосып жатыр ғой. А? Амина, түріне не болған сенің? Иә, соны айтамын. Не дейсіңдер? Түріме не болған? Достар, сіздерге біздің видео ұнаса, лайк басуды және Комментарий жазды. ұмытпаңыздар. Достар. Иә, ал сіздермен болған Қазақша Roblox, и біздің каналға тіркелуді және комментарий жазуды, лайк басуды, колокольчик басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Қазақша Roblox. Келесі видеода көріскенше, всем пока! I love you.